Биыл мына Кентау қаласының 65 жылдығына орай шығып атқан Қаратау тәжі кітабының тұсаукесері өтті өткенде соған баршамыз қуаныштымыз. Мына біздің ауылда елеп ескеріп мына ауылдық клубымызда сол кітапқа енгізіп отыр екен. Оғанда қуаныштымыз. Біздің мына клубымыз келушілердің рухани тапсырысын қанағаттандыру мақсатында түрлі іс-шаралар өткізіліп отырады. Клубымызда негізінен 3 үйірме жұмыс жасайды. Ән үйірмесі, домбыра үйірмесі бар және қолөнер үйірмесі бар. Үйірме қатысушылары жастарымыз, оқушыларымыз түрлі қалалық, облыстық байқауларға қатысып, жүлделі орындарға иеленіп отқан жағдайлары бар. Ауылымызда мына мектеп жанынан құралған оркестр және мына клубымызда өтеп берген мына Гүлнар апайымыз қазіргі таңда жалғастырып мына оркестрді құрып, құрамын жаңартып, түрлі іс-шараларға дайындап жатқан жайы бар. Бұл оркестрімізді негізгі құрушы Анарбек ағайымыз, марқұм Анарбек ағайымыз құрып, керемет жетістіктерге жеткізіп, мына қалалық, облыстық біраз байқауларға қатысқан болатынбыз. Оранғай ауылдық клубы өнерпаздары былтырғы ұйымдастырылған елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында ұйымдастырылған бірнеше байқауларға қатысып, мысалы Кентау қаласына ұйымдастырған байқауға қатысып, жүлделі бірінші орынды жеңген болатынбыз. Сол байқаулардың нәтижесінде түрлі іс-шараларға қатысып атқан жағдайларымызды ескере отырып, Қаратау тәжі кітабына енгізіп отыр екен, алғысымызды айтамыз. Былтырғы 2019 жылғы атқарылған түрлі іс-шаралар, байқауларға атсалысқанымыздың арқасында міне сол жылдың, былтырғы жылдың қорытындысы бойынша мәдениет саласының ең үздік клуб меңгерушісі номинациясын жеңіп алған жайымыз бар. Ол да біздің атқарып атқан еңбегімізді елеп ескеріп беріп атқанына үлкен алғысымызды айтамыз мәдениет сарайына, ұжымына, басшыларға. Осы жолда аянбай еңбек етіп, мәдениет саласын биік деңгейге көтереміз деген ниеттеміз.